Сәлеметсіздер ме қыздар? Біз бүгін осы видеода әдемі осындай қыздарға арналған басқа тағатын аксессуар тоқимыз. Бұл өрнек әрі оңай, әрі ерекше көрінеді. Сондықтан қыздар, лайктарыңызды аямаңыздар. Менің каналымда түрлі тоқыма, тігін, құрақ, жастық, құрақ көрпе, кәжекей, шопер, тақиядан түрлі түсіндірме видеолар бар. Ең бірінші бас өлшемін алып аламыз. Менде 44 сантиметр шықты. Енді осындай 44 сантиметр болатын бос ілгектерді іліп шығамыз. Ал менің бос ілгектерім бітті. Енді келесі ілгекті ешқандай қосымша ілгекті қоспай, ақырына дейін дәл видеода көрсеткендей тоқып шығасыздар. Қыздар, тоқыған кезде міндетті түрде санап отырып тоқыңыздар, себебі ақырына 38 ілгектің бәрін іліп соңында шатасқан кезде қайттан сөгіп қайта тоқу өте қиын, әрі уақытты алады. Міне осылай ең қарапайым ілгек, ешқандай қосымша ілгексіз жаймен алып кете бересіздер. Дәл осылай соңына дейін тоқимыз, ал біздің өрнегіміз келесі қатардан басталады. Міне біздің бірінші қатарымыз осымен бітті. Ең соңғысына ілгекті іліп аламыз да, қосымша бос ілгекті тағы іліп аламыз. Ол біздің келесі қатарға өту үшін керек болады. Екі ілгек ілеміз. Енді крючокқа бір ілгекті іліп алдық. Тура сол бірінші қатарымыздан іліп аламыз. Бірақ бұны ақырына дейін тоқымаймыз. Дәл осылай қалдырасыздар. Енді ортадағы көзді қалдырамыз, бір көз қалдырамыз. Келесі көзден бастап тоқимыз. Яғни бірінші бір ілгек тілеміз. Енді тағы бір екінші ілгек тілеміз. Енді барлығын біріктіреміз. Барлығын біріктірдік. Енді тағы ілгекті іліп алдық крючогымызға. Тура сол жерден тағы іліп аламыз, бірақ ақырына дейін тоқымаймыз. Енді ортадан тағы бір көзді қалдырамыз. Келесі көзге екі ілгек іліп аламыз. Бірінші ілгек, міне екінші ілгек. Енді барлығын біріктіреміз. Дәл осы іс-әрекет барлық жерде қайталанады. Крючогымызға іліп аламыз. Тура жаңағы біткен жерімізден іліп алдық. Енді соңына дейін тоқымаймыз. Дәл осыны ортадан бір көз қалдырамыз. Келесі көзден екі ілгек іліп аламыз. Және де осы өрнекті бірнеше рет тоқып көрсетемін. Егер сіздердің сұрақтарыңыз бар болса, комментарий бөліміне қалдырыңыздар.
Осы узордың 5 қатарын тоқып шықтық. Міне ең соңғы қатарысын тоқып жатырмыз. Бұл жерде де сіздерге көрсететін боламын, иә. Соңғы қатарға келген кезде міне бір көз қалдырамыз, келесі көзден бастап тоқимыз, иә. Біздің мынау пышный, кішкене пышный болатын узорымыз бір-біріне сәйкес келу керек. Тура үстіне, тура соның үстіне сәйкес келу керек. Егер сәйкес келмесе, демек сіздің узорыңыз дұрыс шықпаған. Бір жерден бір көз қалдырып кеткенсіз, болмасам қайтадан тексеріп шығыңыз. Дәл осылай тоқимыз, иә. Алып алдық, соңына дейін тоқымаймыз. Енді бір көз қалдырамыз, қайтадан жаңағы іс-әрекетті қайталаймыз. Міндетті түрде крючокқа бір рет іліп аламыз. Тағы да бір рет іліп аламыз. Барлығын біріктіреміз. Біріктірдік. Тағы да іліп аламыз жаңағы жерімізге. Міне өте оңай. Осыны соңына дейін тоқып шығасыздар. Міне біздің әдемі осындай өрнекті басқа тағатын аксессуарымыздың негізгі өрнектері бітті. Ендігі қалғаны бізде шетін әдемелеп қайтара тоқып шығу. Шетін тоқығанның ешбір қиындығы жоқ. Оны дәл мен көрсеткендей ешбір қосымша ілгексіз тоқып кете бересіздер. Осындай қарапайым тоқымамен шетін тоқып болғаннан соң біздің повязкамыз дайын, иә, аксессуарымыз. Оның екі шетіне лента тіксеңіздер де болады, немесе дәл осындай узормен тоқып бауыр жасасаңыздар да болады. Ал мен осындай темір қыстырғыштарды тағып қойдым. Және де осындай бір бант бар еді үйде, сонымен безендірдім. Негізі әртүрлі тоқыма гүлмен де безендірсеңіздер де болады. Бұл қыстырғыштардың бір ерекшелігі осылай алып тағу оңай, және де алып тастап әртүрлі бантик тақсаңыздар да болады. Бұл аксессуарды чокер ретінде қолдансаңыздар да болады. Менің каналымда бұдан да басқа әртүрлі тоқыма, тігіннен, құрақтан, әртүрлі түсіндірме видеолар бар. Және де ерекше декоративный домалақ, буф жастықтардың түсіндірме видеолары да бар. Каналыма кіріп, видео ұнаған болса лайк басып, ал егер сұрақтарыңыз қалған болса, комментарий бөліміне жазыңыздар. Сіздермен бірге болған Дана.